Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Манон» қойылымы сахналанды. Бірақ күрделі қойылымды алматылықтардың назарына Астана опера театрының әртістері ұсынды. Ағылшын хореографы Кеннет Макмилланың «Манон» қойылымы әлемдегі балет өнерінің шоқтығы биік туындысы болып саналады. Драмалық спектакль әлем хореографиясының нағыз жауқары және оны сахналауға санаулы театрларға ғана рұқсат берілген. Оны сахналауға өте көп күшім салды. Шетелден арнайы маман шақырттық. «Манон» әлемде аса жоғары бағаланады. Психологиялық драмада би, сценография, әдемі музыка керемет үйлесім тапқан. Қойылым байлық пен кеделік, махаббат пен зұлымдық сияқты әрекеттер желісімен өрбейді. Әлемде мыңдан аса театр болса, соның санаулысында ғана бұл спектакльді қоюға рұқсат етілген. Біз солардың қатарында болғанымызға қуанамыз. «Манон» балеті алғашқы нұсқадан ауытқымауы тиіс, яғни декорация, киім, бишілердің әрбір қимылы қатаң бақылауға алынған. Ұзақ жылдан бері спектакльді британдық балетмейстерлер Карл Бернетт пен Патрисия Руан сахналап келеді. Қойылымда басты рөлдерді Мәдина Баспаева, Айгерім Бекетаева, Рүстем Сейітбеков сияқты балет әртістері сомдады.